Деймін. Менің енді бір арманым бар, аға. Осы көп болса бір 5000-нен аса ауыл бар шығар. Сонда біздің бір 5000 қазақтың жігіті сол ауылымызды көтеріп жіберсек, одан басқа қандай бақыт керек? Мен соны ойлаймын, аға. Бірігіп әр талай таудан тауға жетеміз біз. Шыңға жетеміз, аға. Ой, ой, сіз мені әрқашан жеңесіз. Рахмет. Рахмет. Бірнеше мәрте Совет Одағының жеңімпазы болды. Ешкім айтқан жоқ. Олимпиаданың жеңіп, дүние жүзінің чемпионы болды. Оны да ешкім айтқан жоқ. Міне қазір Міне, сіз айтып тұрсыз соны. Иә. Бәрін. Тәуелсіздік жылдарында Әнекей. біраз азаматтар қалталы болды, байыды, сол үшін мен қызмет істеп жүрмін. Енді тапқанның біразын елге берсін де, сен сияқты. Сөйту керек, сөйту Жаңағы керек. жас жұбайларға пәтер салып бердің, 50 пәтер бар ішінде. Иә. Балабақша салдың, спорт комплексін салдың, 200 бала Күресіп жатыр қазір. Күресіп жатыр, иә. Құдай шүкір, мал бар, бәрі жетеді. Бөліп беремін бәріне. Қазақтың баласы жасамаған Сента Гертруда Санта Гертруда, әне, партудасын шығарып, етті сатып жатсың. Етті сатып, экспорт. Жарайсың, жақсы. Рахмет, аға. Рахмет. Аман болайық.